Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Ануарбек Жәлел және сурдо аудармашы Сәрсенбаева. Былтыр Атырау облысында өнеркәсіп өндірісі мен тұрғын үй құрылысының көлемі кеміген, шағын және орта бизнес өндіретін өнім мөлшері азайып кетті. Жайықтың жайды алаңдатарлық, өзен қатты тартылып барады. Облыс бойынша 30 ауылға ауызсу жетпеген. Бүгін мемлекет басшысының қатысуымен Атырау облысының әлеуметтік-экономикалық даму мәселелері жөнінде кеңес өтті. Алқалы жиында президент не айтты? Қандай тапсырма берді? Қорған Қоныспайлы сабақтайды. Кеңес онлайн өтті. Президент әуелі елдің даму жолында Атыраудың орны айрықша деді. Тартылып жатқан инвестицияның біразы осы мұнайлы өлкеге тиесілі. Қазіргі таңда мемлекетіміздің ішкі жалпы өнімдегі облыс экономикасының үлесі 10%-дан асты. Елімізге тартылған инвестицияның 30%-ға жуығы осы аймаққа тиесілі. Қазақстанның өнеркәсіп өнімінің жалпы көлеміндегі Атыраудың үлесі 20%-ға жетті. Бұл енді жалпы өсім ғой, ал соңғы жылы аймақта күрделенген мәселе көп. Айталық, былтыр облыста өнеркәсіп өндірісі мен тұрғын үй құрылысының көлемі, шағын және орта бизнес өндіретін өнім мөлшері азайып кеткен. Президент нақты мақсат міндеттерді атады. Ең алдымен мұнай газ өнеркәсібін дамыту қажет. Үкімет өңір әкімдігімен бірлесіп, ірі мұнай газ жобаларын уақытылы жүзеге асыруды бақылауға алуға тиіс. Болашақта КЕУ жобасын проект будущего расширения уақытылы аяқтау маңызды. Сондай-ақ, Қашаған кен орны толық игерілуге тиіс. Сол арқылы бір жылда өндірілетін мұнай көлемін 15 миллион тоннаға артыруға болады. Ұлттық индустриалды мұнай химия технопаркі арнайы экономикалық аймағының инфрақұрылымдық құрылысы аяқталмаған. 2015 жылы аталған нысанды дамытуға 162 миллиард теңге бөлінген, бірақ осыған дейін бір ғана жоба іске асқан. Полипропилен және полиэтилен өндірісі бойынша ірі жобалар әлі аяқсыз қалып отыр. Өйткені қажетті инвестор мен өнімді сататын нарық жоқ. Президент осы олқылықтарды тез реттеп, үкімет пен самұрық-қазына қорына жұмыс жеделдетуді міндеттеді. Мемлекет басшысы басымдық берген тағы бір мәселе автожолдарды дамыту. Облыста жол апаты жиілеп кеткен. Былтыр өңірде жол үстіндегі 232 апаттан 69 адам опат болды. Әсіресе Орал-Атырау тас жолына ерекше назар аударған жөн. Үкімет пен облыс әкімдіктері 2025 жылға дейін жергілікті жерлердегі жолдардың 95%-ын жөндеп ретке келтіруге тиіс. 2019 жылдан бастап, бүкіл еліміз бойынша осы мақсатқа жыл сайын республикалық бюджеттен 50 миллиард теңге бөлінді. Жол құрылысына және оны жөндеуге жергілікті бюджеттен де қаржы жұмсалады. Нәтиже жоқ деп айтуға болады. Жөнделген жолдың көбі бір жыл өтпей жарамсыз болып қалады. Мұны ашық айту керек. Орайы келгенде Қасым-Жомарт Тоқаев Нұр-Сұлтан Алматы автожолын жөндеу жұмыстарының да әлі күнге аяқталмағанын айтты. Президент бұл жолды 2023 жылы пайдалануға беруді тапсырды. Жалпы үкімет еліміздің көлік және транзиттік әлеуетін барынша пайдалану жөнінде ұсыныс әзірлеуі тиіс. Президент көтерген тағы бір мәселе жұмыспен қамту. Қазіргі таңда Атырау облысындағы тұрмыс деңгейі еліміздің өзге өңірлеріне қарағанда жоғары. Орташа жалақы 358 мың теңге. Бұл жалпы республикалық көрсеткіштен 1,6 есе жоғары. Дегенмен, мұнда жүзеге асырылып жатқан болашақта КЕУ жобасы жақында аяқталады. Алдағы 3 жылда 55 мың адам жұмыстан босайды. Облыс әкімі оның 31 мыңын еңбекпен қамтуды жоспарлап отыр. Бұл Атырау облысының ғана міндеті емес екенін еске саламын. Жоба аясында вақталық тәсілмен өзге аймақтардың тұрғындары да жұмыс істеп жүр. Үкіметке жұмыстан босатылатын барлық жұмысшыларды біртіндеп еңбекпен қамту мәселесін пысықтауды тапсырамын. Ал облыс әкімі ірі өндірістік кәсіпорын басшыларымен бірлесіп, індеттің алдын алуы қажет. Себебі аймақтағы кәсіпорындарда апта сайын індет ошағы пайда болып жатыр. Індеттің жаңа толқыны келгеннен бері жағдайы ауыр және өте ауыр науқастар көбеюде. Олардың саны соңғы бір айда 2 есеге артты. Ал емдеу мекемелерінде қажетті дәрі-дәрмек пен құрал-жабдықтар әлі де жеткіліксіз екені анықталып отыр. Бұл ахуал адам өлімнің күрт өсуіне әкеп соқтыруы мүмкін. Білікті мамандардың тапшылығы да жағдайды ұшықтырып отыр. Облыста 207 дәрігер жетіспейді. Соның ішінде ауылдық жерлерге 52 дәрігер қажет. Аймақтағы емдеу мекемелері дәрі-дәрмекпен және медициналық құралмен толықтай қамтамасыз етілуі керек. Анестезиология және жансақтау бөлімдері толық жабдықталуы тиіс. Облыс басшылығына жүктелген келесі міндет дәрігерлер тапшылығын жою. Тағы бір мәселе өңірдегі денсаулық сақтау нысандары ескірген. Үкімет әкімдікпен бірлесіп көпбейінді аурухана, психикалық денсаулық орталығын және заманауи қалалық емханалар салу мәселесін шешуі керек. Айрықша күтімге мұқтаж балаларға қолайлы орта қалыптастырып, медициналық көмек беру үшін мамандандырылған сауықтыру орталығын салу мәселесін қарастыруды тапсырамын. Мектеп түлектері дәрігер мамандығы бойынша білім алу үшін грант санын көбейту қажет. Хош, өңірдегі өзекті мәселенің тағы бірі энергия. Бұл бағытта да әлі пысықталатын жұмыстар бар. Сондықтан үкімет энергия бағытында кешенді шаралар қабылдауы қажет. Тек жарық емес, Атырауда су да тапшы. Жайық өзені қатты тартылып барады. Экологиялық ахуалы күннен күнге нашарлауда. Бұл онсыз да судан таршылық көріп отырған жұрт пен шаруаларға батып барады. Біз Жайық өзені аңғарының экожүйесін сақтау жөнінде 2024 жылға дейінгі Қазақстан-Ресей ынтымақтастығы туралы бағдарлама қабылдадық. Үкімет осы бағдарламада көзделген іс-шараларды уақытылы қаржыландыру керек. Сонымен бірге Ресей жағымен бірлесіп жедел шаралар қабылдауы қажет. Судың тапшы болған сонша, халықтың бір бөлігімен мұнай өндіретін компаниялар Астрахань, Маңғышлақ су құбырынан ауыз су алып отыр. Ал аталған су құбыры әбден тозған. Президент үкімет пен самұрық-қазына қорына Астрахань, Маңғышлақ су құбырын қайта жаңғыртуды тапсырды. Жалпы аймақтағы ауылдарды әлі күнге дейін таза ауыз сумен қамту ісі толық аяқталмаған. Облыс бойынша 30 ауылға ауыз су жетпепті. Президент үкімет пен әкімдікке бұл мәселені алдағы 2 жылда толық аяқтауды міндеттеді. Таза су ғана емес, облыста таза ауа да жоқ. Былтырдың өзінде өңірде ауаны ластаған 160 жағдай тіркеліпті. Біз озық халықаралық стандарттарға сай келетін жаңа экологиялық кодекс қабылдадық. Экологиялық тиімділікті арттыратын бағдарламаларды қолға алған кәсіпорындар қалдық шығарғаны үшін төленетін ақыдан босатылады. Бұл саладағы қолжетімді технологияның ең таңдаулысы мұнай-газ кәсіпорындарына енгізілуі керек. Үкімет өңірдегі қоғамдық ұйымдармен бірлесіп, бұл мәселені мұқият бақылауға алсын. Атырау тарихы тұнып тұрған өлке. Президент те осы ретте Сарайшық қаласына заманауи туризм инфрақұрылымы қажет екенін айтты. Әкімдік үкіметтен визит орталық құрылысына қаражат сұраған екен, бірақ әлі келісім алынбапты. Президент үкіметке бұл мәселені дереу шешуді міндеттеді. Жалпы мемлекет басшысының тапсырмасымен Атырау облысының 2025 жылға дейінгі әлеуметтік-экономикалық дамуы туралы кешенді жоспардың жобасы дайындалған еді. Соған сәйкес 23 000 оқушыға арналған 37 жаңа мектеп салынады. Нәтижесінде 3 ауысымда оқыту жойылады, мектептердегі орын тапшылығы толық шешіледі. Бұдан бөлек 3,5 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріледі. Соның нәтижесінде 25 000 атыраулық отбасы баспаналы болады. Кешенді жоспар өнеркәсіпті, туризм саласын дамытуға, агроөнеркәсіп кешенін өрістетуге, энергетика және экология саласындағы қордаланған мәселелерді шешуге мүмкіндік береді. Ал үкімет осы жиынның қорытындысы бойынша жоспарды толықтырып, бір айдың ішінде бекітуі тиіс. Қорған Қоныспайұлы, Булат Абдулин, президент телерадио кешенінің көмегімен Хабар 24. Жамбыл облысынан КАЗВАК вакцинасының алғашқы партиясы еліміздің аймақтарына жөнелтілді. Бұл шараға вице-премьер Ералы Токжанов қатысты. Биофармацевтикалық зауытқа барған сол аймақтағы тілшіміз мән жайды баяндайды. Жамбылда шығарылған екпелер Нұрсултан, Алматы, Шымкент, Ақтөбе сияқты үлкен қалаларға жөнелтілді. Вакцина арнайы қаптарға жеткізіледі. Қазір 50 мың доза вакцина 4 жүк көлігімен аттанып кетті. Әр қарай аймақтарға жіберіледі. Енді қазақстандықтардың таңдау жасауға мүмкіндіктері бар. Шетелдік немесе отандық өнім бе, оны халықтың өзі таңдайды. Тарихи сәтке куә болған премьер-министрдің орынбасары Ералы Токжанов мемлекет басшысының тапсырмасының орындалғанын жеткізді. Қазақстан коронавирусқа қарсы вакцина жасаушы мемлекеттердің ішінде 5 елдің қатарына еніп отыр. Қазір зауыттың құрылысы 95%-ке аяқталған. Технологиялық құрал-жабдықтар шетелдің үздік деген 7 мемлекетінен жеткізіліп отыр. Жоспар бойынша зауыт қабырғасында вакцина құюдың алғашқы кезеңі күз айларында жүзеге асады. Талдықорғанда вакцинациялау ісіне жылжымалы медициналық кешен қолданыла бастады. Облыс орталығында арнайы жабдықталған автобустағы 4 мобильді бригада жұмыс істеп жатыр. Соның біреуі бүгін қаланың қақ ортасындағы сауда орталықтарының алдына қойылды. Ондағы мамандар көпшілікке екпе туралы мәліметпен қатар тұрғындар тарапынан қойылған сауалдарға жауап берді. Иммунитетін күшейткісі келгендерден сауалнама алып, дене қызуын өлшеу сынды тиісті шараларды жүргізді. Ауруханаға бармай-ақ жұмыс орнының жанында екпе салдырғандар көп болды. Түске дейін 50 шақты адам екпе алды. Бұл бізге өте ыңғайлы болып тұр. Жұмыс орнынан жүгіріп келіп салып, орныңа қайта барғанға. Потому что больницаға барсаң, уже там очередь долго, но тез. Жылжымалы кешеннің негізгі мақсаты егу пунктін халыққа өте жақын қойып, сол кісілердің денсаулығына қызмет жасау. Бүгінгі күні 300-дей адамға екпе жасаймыз деп жоспарлап отырмыз. Атырау облысында эпидемиологиялық ахуал ушығып барады. Ауру жұқтырғандардың саны артқан. Соңғы тәулік мұнайлы өңірде 140 адамның қауіпті індетке шалдыққаны анықталды. Оның 101-і облыс орталығынан, 12-сі теңіз кен орнынан тіркелген. Қалғаны аудан тұрғындары арасынан анықталып отыр. Коронавирус инфекциясын жұқтырған 83 науқаста ауру симптомды түрде өтуде. Қазір мыңнан астам адам үй жағдайында, 168 адам модульдік ауруханада ем қабылдап жатыр. Сонымен қатар өңір тұрғындары арасында вакциналау науқанына белсенділік артқан. 2253 медициналық қызметкерлері екпе алды. Сонымен бірге 1984 педагогтар, 648 полиция қызметкерлері, 115 студент, 71 жабық мекемелерінің қызметкерлері, 715 құқық қорғау органдарының қызметкерлері, 177 мемлекеттік қызметкерлері және 8715 өзгелері вакцина екпені салып болды. Апрельдің 23 күні біз тағы да қазір 8000 вакцина күтілуде. Грузияда коронавирус індеті ушығып тұр. Бір тәулікте тест тапсырғандардың 4%-інде вирус анықталған. Мамандардың айтуынша, бұндай көрсеткіш қаңтар айынан бері тіркелген емес. Эпидемиологиялық ахуал көңіл көншітпесе де, вакцинация науқаны тым баяу жүріп жатыр. Бұндайда туризм саласы ең көп зардап шегу мүмкін дейді сарапшылар. Грузия билігінің алдағы шешімі қандай болмақ? Тілші материалында. Грузияда әуе қатынасы 1,5 ай бұрын жанданғанмен аймаққа келген саяхатшылардың саны әлі де аз. Келушілердің арасында посткеңестік кеңістік елдерінің тұрғындары мен израильдіктер ғана байқалады. Десе де туристік сектор біртіндеп жандана бастады. Мұражай, театр мен кейбір мейрамхана мен кафелер есігін қайта ашты. Грузияда 3500 мейманхана мен 7000-ға жуық қонақ үй бар. Қазір олар біртіндеп ашыла бастады. Кейбіреулері бастапқыда бірінші қабатын ғана ашса, кейбіреулері 100 бөлменің 10-15-не ғана туристерді орналастырып жатыр. Кәсіпкерлер туристерге үміт артып отырса, елдегі эпидемиологиялық жағдай күннен күнге қиындап барады. Бір күнде ауру жұқтырғандардың саны 1300-ден 1700-ге дейін құбылады. Ауруханалардағы орындардың 80%-і бос емес. Екпе егу науқаны да бір ізге қойылмаған. Статистика бойынша ел тұрғындарының тек 31 мыңы ғана егілген. Десе де жергілікті билік жаңа шектеу шараларын енгізуге асықпайды. Таңертең 1310 адам қауіпті вирус жұқтырып, 12 науқас көз жұмды. Болжам бойынша дертке шалдыққандардың саны әлі де өседі. Ал сәуір айының соңы мен мамырдың алғашқы апталарында індет одан бетер өршіп кетуі мүмкін. Бүгін координациялық кеңесте карантиндік шектеу шаралары туралы сөз қозғалды. Қабылданған шешімге сәйкес жаңа шектеулер әзірге енгізілмейді. Жергілікті билік экономикаға қан жүгірту үшін карантинді қатаңдатпай отыр. Мәселен, өткен жылы туризм саласы тұралап қалғандықтан елдің мыңдаған тұрғыны нәпақасынан айырылып, ел экономикасы тығырыққа тірелген. Әзірге тек бұрын қабылданған маска тағу режимі, коменданттық сағат пен халық көп жиналатын іс-шаралардың өткізілуіне салынған тыйым жіті қадағаланатын болады. Жұлдыз Атагелдиева, Юлия Тужилкина, Шалва Сурамилашвили, Хабар 24, Грузия, Тбилиси. Мексика мен Польшада Pfizer компаниясының коронавирусқа қарсы вакциналарының жалған нұсқалары әшкереленді. Бұл туралы Wall Street Journal басылымы хабарлады. Америкалық журналистердің мәліметі бойынша Мексикадағы емханада 800-ге жуық адам қолдан жасалған екпенің бір дозасын $1000 сатып алған. Ал Польшада анықталған құтылардың ішінен безеуге қарсы сұйықтық шыққан. Ел билігі абырой болғанда жалған препараттың ешкімге салынбағанын айтады. Қолдан жасалған вакциналар арнайы тергеу барысында анықталған. Сұйықтықтардың жалған екпе екенін Pfizer компаниясы да растады. Ал Ұлыбританияның Лондон қаласында өнертапқыштар ерекше карантиндік кеңсе ойлап тапты. Оны жасап шығарушылар мобильді кеңсе пандемияның кесірінен қашықтан жұмыс істеуге көшкендер үшін таптырмас дүние екенін айтады. Мәселен, модульді капсуланың ішінде жұмыс істеуге өте ыңғайлы атмосфера болғандықтан, үй шаруасына елеңдемей жұмыс істеуге болады. Жоба авторының айтуынша, бұндай ой 2020 жылы жарияланған бірінші локдаун кезінде пайда болды. Жуырда ғана құрылған фирма қазірдің өзінде шет елдерден де тапсырыс ала бастады. Кеңсені сатып алған алғашқы адамның екі баласы бар. Үй жағдайында жұмыс істейтін мүмкіндігі жоқ. Жақын арада офлайн жұмыстың басталуы екіталай. Мен бір бөлменің ішінде тамақтанып, спортпен шұғылданып демаламын. Нәтижелі жұмыс істеуім үшін бар назарымды сүйікті ісіме аудару үшін кеңістікті өзгертуім керек. Бектігі 2,5 метр капсулан алғандардың барлығы жоба авторына ризашылығын білдіріп жатыр. Көбі кеңсесін бақшасында орналастырған дизайнерлер болса, оның жалпы қаптауышын өзгерте бастаған екен. Кеңсені түрлендіріп жасап бере аламыз. Тапсырыс берушінің қалауы бойынша түсі де әртүрлі болу мүмкін. Тұтынушының талғамы ескеріліп отырады. Испания өзінің вакцинасының 5–10%-ын Латын Америкасы мен Кариб теңізі аймағындағы елдерге бөлмекші. Бұл туралы осы елдің премьер-министрі Педро Санчес Латын Америкасы мен Пиреней түбегі елдері саммитінде мәлімдеді. Үкімет басшысының айтуынша, аталған мемлекеттерге бөлінетін вакцина мөлшері 7,5 миллион дозаға жетуі мүмкін. Айта кетейік, Латын Америкасы әлемде індеттен ең көп зардап шеккен аймақтың бірі. Әлемде коронавирустан қайтыс болу дерегінің 30%-і осы құрлықта тіркелген. Үндістанда соңғы бір күнде 300 мыңнан астам адам вирус жұқтырып тағы тәуліктік антирекорд орнады. Елде дертке қарсы жаппай вакциналауға қарамастан соңғы айларда індеттің таралуы күшейген. Дәрі-дәрмек пен науқастарды емдейтін құрал жабдық тапшылығынан жағдай нашарлауда. Ауруханаларда оттегі жетіспей жатыр. Эпидемиологиялық ахуалға байланысты кей елдер Үндістанмен әуе байланысын шектеп жатыр. Австралия осы елден қатынайтын рейстер санын 30%-ке азайтпақ. Осы аптада біз Үндістаннан Австралияға тікелей қатынайтын әуе рейстерін қысқартамыз. Бұл осы елдегі індеттің өршуіне байланысты қабылданып жатқан уақытша шара. Оның қашан күшіне енетінін алдын ала хабарлаймыз. Шағын жарнамадан соң жалғастырамыз. Хабарым жалғастырамыз. Қуат Тумабаев Сауда және интеграция министрлігі экспортты дамыту департаментінің директор қызметіне тағайындалды. Мемлекеттік қызметкер 2018 жылға дейін Өскемен қаласының әкімі болған. Алайда сол жылдың 15 сәуірінде Риддер қаласында 18 жастағы жаяу жүргіншінің өліміне алып келген жол-көлік оқиғасына қатысты болып шығады. Яғни ол бозбаланы қаққан жүргізушінің жанында отырып, кейін басқа көлікпен кетіп қалғаны белгілі болады. Содан кейін Шығыс Қазақстан облысының әкімі Даниал Ахметов оның мұндай жоғары лауазымға лайық еместігін айтып, қызметінен босатады. Қуат Тұманбаевтың бүгінге дейін немен айналысқаны белгісіз, бірақ жаңа қызметке мемлекеттік қызмет туралы заңға сай конкурс арқылы келген. Бұл туралы министрліктің баспасөз қызметі хабарлады. Елде жүзеге асып жатқан әлеуметтік жобалар туралы ақпарат жинақталған бірыңғай база жоқ. Осының кесірінен кәсіпкерлер көмекті кімге және қалай көрсету керектігін білмей жатады. Бұл туралы бүгін Елордада алғаш рет ұйымдастырылған әлеуметтік жобалар форумында айтылды. Сондай-ақ іс-шарада экологиялық мәселелер мен мүмкіндігі шектеулі азаматтарға көмек көрсету жолдары талқыланды. Жиынға мемлекет, бизнес және коммерциялық емес ұйым өкілдері қатысып, экономика, әлеуметтік сала, денсаулық сақтау, білім беруді дамыту үшін ынтымақтастықты арттыру жолдары айтылды. Адам құқықтарын дамыту мәселесі де көтерілді. Біздің мүмкіндік шектеулі азаматтарымыз жаңа парламентте, жаңа үкімет үйінде жоқ. Мысалы, бізде халықаралық конвенция бар. Мүмкіндік шектеулі азаматтарымыздың. Ол конвенцияда айтады, ничто без нас о нас дейді. Бізсіз ештеме деген лозунг бар. Сондықтан осы лозунгқа сүйене отырып, жаңағы біздің азаматтарымыз өздерінің құқығын қорғау керек, билікте отырып. Сол заң бізде жұмыс істемей жатыр. Мысалы, Жапон мемлекетін алсақ, жатып алып, роботтармен жұмыс істейтін азаматтар бар. Үйлеріне жатып, мүмкіндік шектеулі азаматтар компьютер арқылы роботтармен аэропорт, сондағы роботтарды мүмкіндік шектеулі азаматтар жүргізеді. Көптеген осындай нелер бар, жаңалықтар осыны Қазақстанға кіргізу керек. Бірақ ол үшін бізге заңдар керек. Ол заң жаңағы әлеуметтік жоба, әлеуметтік кәсіпкерлік, сосын тағы одан да шыға беретін әлеуметтік экономика. Елімізде азаматтардың волонтерлық қызмет кезеңі зейнетке шыққанда есепке алынуы мүмкін. Бұл тауарлы ақпарат және қоғамдық даму вице-министрі Булат Леп мәлімдеді. Оның айтуынша соңғы бір жылда елімізде волонтерлық ұйымдардың саны 3 есе өсіп, еріктілер қатары 200 мыңға жетті. Осы орайда олардың құқығын кеңейту қарастырылған. Мысалы, волонтерлар мен қайырымдылық ұйымдарға мемлекеттік мүлікті жеңілдік арқылы пайдалануға мүмкіндік беріледі. Аталмыш ұйымдарға басқа да жеңілдіктер қарастырылған. Ал қайырымдылықпен айналысатындардың қызметін жүйелеу үшін оларды есеп беруге міндеттейді. Корпоративтік волонтерлық қайырымдылық және электрондық қайырымдылықпен айналысу бойынша нормалар енгізіледі. Яғни қазірдің өзінде фандрайзинг, краундфандинг платформасы, төлем терминалдар, SMS, онлайн банкі арқылы қайырымдылық жасау тетіктері пысықталды. Және соңғысы бұл қайырымдылық көмектің ашықтығын қамтамасыз ету үшін қайырымдылық ұйымдардың реестр жасалатын болады. Сонымен қатар қайырымдылық ұйымдардың іске асырған жұмыстар туралы есеп беруге міндеттейтін норма енгізіледі. Алматы бүгін ағылпаға оранды. Алатаудың баурайында көктемнің ортасы болса да күн құбылып тұр. Өткен тәулікте басталған жауынның арты қалың қарға ұласты. Тау бөктерлеріне 12 см жауса, қала ішіндегі қар қалыңдығы 6-8 см-ге дейін жетті. Толғырақ тілші материалында. Көктемнің жаймашуақ күндеріне үйреніп қалған алматылықтардың бүгін таңсәріден ыстық киімдерін қайта шығаруына тура келді. Таңертеңгі уақытта ауа температурасы -1 градусқа дейін төмендеді. Бұған дейін өрік, алма, шие ағаштары гүлдеп, саябақтағы қызғалдақтар қауыз ашқан еді. Енді олардың үсіп кететін түрі бар. Черешнелерім, өріктердің бәрі солып кетті. Түніменен от жағып шықтым. Таңертең сағат 2-де қарасам, қар жауып кетіпті. 2 сағат ұйықтаған едім. Зиян болды. Көліктің дөңгелегін ауыстырып тастағанда бұлай болғаны қиын болды. Қыстық киімдерді жинап тастағанбыз, жаздық киіммен жүрміз. Көктем бойында осылай болу керек қой, жалпы. Если осындай погода болатын болса, урожай жақсы болады. Қазір как раз не керек? Влага керек. Өсімдіктерге, ағаштарға бәріне. Дәл осындай ауа райы қалада осыдан 10 жыл бұрын болған екен. Бұл Алматы үшін қалыпты жағдай дейді синоптиктер. Сәуір айында күн райы жауын-шашын және салқын болып келеді. Түнде басталған қар түске дейін жауды. Бүгін жаңбыр тоқтайды. Ауа райы ертеңде бұлтты, күн салқындау болады. Тек аптаның соңына таман күн жылынып, ауа температурасы +15-17 градусқа дейін көтеріледі. Алдағы апта жауын-шашынсыз, әр жылы болады. Бүгін коммуналдық қызметтің түнімен жұмыс істеуіне тура келді. Көшелер, жаяу жүргінші жолдары және аялдамалар қардан тазартылды. Өткен апта жылы болғандықтан көптеген жүргізушілер көліктеріне жаздық дөңгелек салып үлгерген еді. Сондықтан көктайғақтың алдын алу үшін 243 тонна арнайы қоспа пайдаланылды. Аршын Кемелжан, Валентин Лабанов, Хабар 24, Алматыдан. Қазақ қара өлеңінің тағы бір қара нарғылады. Танымал ақын Шәркен Бөдеш 76 жасқа қараған шағында өмірден өтті. Тарбағатай жерінде туған шайыр ұлт руханиятының дамуына сүбелі үлес қосты. Түрлі басылымдарда еңбек етті. Мемлекеттік кітап палатасында жауапты қызмет атқарды. Дүниежүзі қазақтары қауымдастығында бөлім меңгерушісі болды. Оның Аңырақай бекетіндегі ой, Қарауыл төбе, тас бесік, бостандықтың басы, шер сынды ондаған жыр жинағы жарық көрген. Марқұммен қоштасу рәсімі ертең Алматыда өтеді. Әзірге айтарымыз осы, алдағы шарылымдарда қайта жүздескенше.